Вашингтонда Ақ үй, Капитолий, Әділет министрлігі, Ақштың мемлекеттік департаменті ғимаратмен бірнеше мұражай сондай-ақ метро станциясы уақытша жарықсыз қалды. Ақпарат көздері 8000 адамның электр жарығынсыз қалғанын хабарлайды. Блэкаутқа Мэриленд штатының оңтүстігіндегі электр станциясындағы жарылыс себеп болып отыр. Билік өкілдері лаңкестік мүмкіндігін жоққа шығарады. Ал апат кезінде мемлекеттік департамент ғимаратында тікелей эфирден шығатын күнделікті брифинг өтіп жатқан. Мекеме өкілі Мари Харф баяндамасын қараңғыда ұялы телефон арқылы жарық түсіріп жалғастыра берді. Капитолий болса резервті электрмен қамтамасыз ету жүйесіне көшкен, ал Ақ үйдің баспасөз хатшысының айтуынша жарықтың сөнуі Барак Обаманың жұмысына еш әсер етпеген. Оқиға кезінде президентпен көмекшісі сопақ бөлмеде болып еш нәрсені сезбей қалған.